Келесі аптада Алматыда қысқы универсиада басталады. Халықаралық жарысқа 60 елден 2000-нан астам спортшы келеді деп күтіліп отыр. Олардың арасында Латвияда бар. Олар айтулы додада ел намысын қорғайтын ұлттық құраманың киімін салтанатты түрде таныстырды. Латвия құрамасының киімі ұлттық тудың түсінде ақ пен қызыл түстен тігілген. Дизайнерлер бұл үлгі атлеттерге сәттілік әкелер деген сенімде. Универсиадада төрт спорттың түрінен 26 спортшылары бақтарын сынайды. Для нашей маленькой страны, которая не всегда... Біздің мемлекет өзгелермен салыстырғанда, әрине кішкентай, бірақ байрақты бәсекеде туымыз көтерілсе, еліміздің мерейі артары сөзсіз. Бір шетінен спортшыларымыз үлкен тәжірибе алып қайтады. Латвия құрамасында хоккейшілер де бар. Олар осыған дейін Италияда өткен универсиадаға қатысқан. Алғашқы кездесулері Ресей, Жапония және Корея құрамаларымен болады. Жаттықтырушы бұл дода оңайға соқпайды деген пікірін білдірді. Сборная России будет укомплектована. Ресей құрамасымен тайталасу әрине қиынға соғады. Жапонияда осал емес, корейлік спортшылардың да жетістігі жақсы. Сондықтан барымызды салып, жақсы көрсеткішке қол жеткізуге тырысамыз. Сноубордшы Элина Звайгзне құрамадағы ең жас спортшы. Дайындығы мығым, мақсаты айқын. Жарыстан құрғыл қайтпаймын деп отыр. Әрине, жақсы орын аламын деген үміттемін. Бір шетінен бұл спорт түрінде бәсекелестіктің жоғары екенін түсінемін. Қалай болғанда да алғашқы ондыққа кіруге барым саламын. Латвиялық студенттер Алматыға келер аптаның басы аттанады. Оған дейін дайындықтарын тағы да бір рет пысықтап жатыр. Спасибо Казахстану, который... Универсиаданы өткізгелі отырған Қазақстан тарапына алғысымызды білдіреміз. Спорт қалашығы өзгеден сандармен алдын ала танысқанбыз. Бәрі жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Латвиялықтардың студент спортшыларының бұл халықаралық жарыста жүзден жүйрік шығып, ел атын шығарар деген үкілі үміттері бар. Асқарбек Қазанғап, Марина Петрова, Хабар 24, Ригадан.